Алматыдағы музей өкілдерімен бір топ тарихшылар Алматының қасиетті жерлерін саяхаттауға аттанды. Алдымен арнайы жиын ұйымдастырылып, нысандардың ерекшеліктері таныстырылды. Қала бойынша 5 киелі орындар таңдалып алынған. Олар Боралдай сақ қорғандары, Ахмет Байтұрсынов мұражай үйі, Әулие Вознесенск шіркеуі, Райымбек батыр кесенесі мен тәуелсіздік монументі. Аталмыш саяхат рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізіліп отыр. Но у нас, я знаю, что свыше 100 сакральных мест. Бізде 100-ден астам сакралды орын бар. Олардың ең маңызды 5-еуін таңдап алдық. Боралдай сақ қорғандары бірінші орында алады деп ойлаймын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен ол киелі жерлер тізіміне енді.